Арма көрермен ТВК арнасының эфирінде басты жаңалықтар студияда мен Ғалымжан Серікұлы. Қалада халықаралық әйелдері қауымы мерекесінің қарсаңында Әйел аққу айдынында таранған атты мерекелік концерт өтті. Ары қарай Аида Ахметбек таратады. Қалалық мәдениет сарайының ұйымдастыруымен өткен шарада түрлі сала өкілдері кәсіби әншілермен бірлесіп ән шырқады. Медицина саласының өкілдері, банк қызметкерлері, мектеп мұғалімдері, коммерциялық құрылымдардың қызметкерлерінен құралған барлығы 23 жұп өнер көрсетті. Семей қалалық мәдениет сарайының көркемдік жетекшісі Гүлжан Қуанышеваның айтуынша, кез келген маман иесі өзін жан-жақты қырынан ашу керек. Жаңағы шараның өзінің тақырыбында көрсетіп тұрғандай, әр аққудың өз айдыны бар. Сол сияқты жаңағы бүгінгі қатысушылардың әркім өз саласының майталманы. Сонымен қатар жаңағы сол кісілердің қызметін, жаңағы семьяда отбасындағы орнын көрсетумен қатар, ол бір жақты ғана емес. Ол адам жан жақты екенін көрсету үшін сахнада жаңағы семей өнерпаздары мен бірге жаңағы бірлестіріп, сахнаға шығарып, ән салғызып, жаңағы өздерінің тағы да бір жағынан, тағы бір қырынан танытып отырмыз. Сондықтан бүгінгі іс-шарамыздан жақсы көңіл күй алады деп ойлаймыз. Олардың барлығының айтатын бірақ дүниесі, біз күнделікті күйбең тірлікпен жұмысқа барамыз, келеміз, күнделікті бір ауруларды ғана көреміз, күнделікті бір жаңа өзіміздің клиенттермен жұмыс істейміз дейді. Мұнда біз сахнаның жаңағы артындағы тұрмыс тіршілігімен танысып жатырмыз дейді. Сіздер күнделікті жаңағы халыққа қуаныш қана сыйлайтындарыңыз қуантады дейді. Сонымен қатар бұл саланың қандай қиын екенін де байқап жатырмыз дейді. Өйткені бір ғана кісі сахнаға шығу үшін бірнеше кісі жұмыс істейді. Дәстүрлі түрде 6-шы мәрте өткізіліп жатқан шараға қатысушылардың ішінде медбикелік қызмет атқаратын Гүлбаршын Мәулет қызы да бар. Оның сөзінше, бұл ән фестивалі өнерге жақын кез келген сала қызметкері үшін үлкен мүмкіндік. Әйел аққу айдынында таранған атты бүгінгі шараға қатысып жатқаны өзімді өте қуанышты сезінемін. Мен Семей теміржол ауруханасынамын. Сол ауруханада аға мейірбике болып қызмет етемін. Бүгінгі шараға қатысып, мені қолдап келіп отырған бүкіл коллективіме, басшыларымызға көп-көп рахмет айтамын. Осы шараға қатысуыма себепкер болған біздің басшымыз Сағынаева Камиля Калимовна. Сол кісіден маған не түсті, шақырту түсті. Мен бірден қолдап алдым. Енді керемет әнші болмасақ та өзімізді бір қырымыздан көрсетіп қатысып жатырмыз. Айта кетейік, концертке іріктеу ақпан айында өткен. Кейін гала-концертке жолдама алғандар шеребе арқылы ән салатын әншісін таңдады. Шара соңында барлық қатысушыларға қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің атынан алғыс хаттар таратылды. Айда Ахметбек, Сұңқар Толымхан, Юлияна Гусева, ТВК Алты телеарнасы. Достоевскийдің әдеби мемориалдық музейінде Семей қаласындағы Шәкәрім атындағы мемлекеттік университетінің өнер және музыка кафедра студенттерінің жыл сайынғы дәстүрлі шығармашылық жұмыстарының көрмесі ашылды. Толығырақ тілші материалында. Халық назарына ұсынылған көрмеде студенттердің іріктелген 21 картинасы қойылды. Көрменің бір ерекшелігі жұмыстардың түрлері, техникасы мен алуан түрлілігі болды. Қойылған жастардың картиналарында май, акварель, коллаж, линокуд сынды бояу техникалары қолданылған. Біздің музей жыл сайын Шәкәрім университетімен, яғни оның ішіндегі музыка және өнер кафедрасымен жыл сайын бірігіп дәстүрлі түрде көрме ұйымдастырамыз. Бүгінгі біздің атаулы көрмеміздің аты ол көктемгі вернисаж деп аталады. Бұнда студенттердің 21 жұмысы қойылған, яғни бір-біріне ұқсамайтын әртүрлі техникада салынған картиналар. Әр шығарманың өзіне тән ерекшелігі және суретшілердің өзіндік техникасы бар екені айқын. Сол көздің жауын алатын картиналар келген қонақтарды тәнті қылмай қоймады. Суретшілер өз суреттерін натюрморт, пейзаж жанрларында салып қана қоймай, архитектуралық кескіндемені қолданған. Яғни қаламыздағы атаулы деген ғимараттарды да бейнелеген. Оның ішінде Невзоровтар музейі, Қалалық медициналық университетте бар. Көрмедегі картиналардың басты мақсаты, жаңа айтып кеттім, әртүрлі техникада салынған. Басты мақсаты да ерекшелігі де осы әртүрлі техникада салынғанының белгісінде. Суретшінің қолы, қиялы және жүрегі бірге жұмыс істесе ғана тамаша сурет шығады, дейді Джон Рескин. Осы сөздерге мән беретін болсақ, арасында қаламыздағы жас суретшілердің шығармалары көз қуантарлық, әрі болашағынан үлкен үміт күттіреді. Осынды пікірлерді білдіріп, картиналардың ерекшеліктерін атап өтті музей қонақтары. Ғалымжан Серікұлы, Сұңқар Толымхан, Нұрлан Оразалин, ТВК Алты телеарна. Бүгін терроризммен күрес жөніндегі Семей қалалық жедел штабы мен қала аумағында терроризмге қарсы жаттығулар өткізілді. Жаттығу барысында терроризмге осал объектілерді ескерту жүйесін жетілдіру,
және терроризм актілерінің түрлі сценарийлеріне жедел жауап қайтару мәселелері қарастырылды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 274-ші бабына сәйкес кернеуі жалған ақпаратты тарату қылмыстық жауапкершілікке әкелетіндігін тілге тиек еткен жөн. Терроризмге қатысты жаттығулардағы басты назар зардап салдарын болдырмауға, жолын кесуге және жоюға қатысты мемлекеттік органдардың өзара іс-қимыл деңгейін арттыруға бағытталған. Ғалымжан Серікұлы, Нұрлан Оразалин, ТВК6 телеарнасы. Ауа райының келеңсіздігіне байланысты, яғни қардың еруінің салдарынан қала көшелері батпаққа айналуда. Ал өңірдің басым аудандарындағы су басу қаупі жоғарылап тұр. Наурызда ауа райының болжамына сәйкес Қазақстанның шығыс аймағында да ауа температурасы мен жауын-шашын климаттық нормадан жоғары болады деп күтілуде. Көктемгі су тасқыны болуы да әбден мүмкін. Синоптиктер бүкіл Қазақстан бойынша 352 бақылау бекеттерінде тәулік бойы судың деңгейін бақылап отыруда. Ал 2019 жылы 42 жаңа өлшеу бекеті ашылды. Ғалымжан Серікұлы, Нұрлан Оразалин, ТВК6 телеарнасы. Бүгіндікке келіп жеткен ақпараттар легі осында, ямандықта жүздескенше.